Современная действительность и долголетняя практика управления кочевым населением показали, что многие статьи временного положения не отвечают требованиям жизни киргизов, а некоторые даже противоречат принципу справедливости. Так, например, по 17 статье генерал-губернатор имеет право без всякого суда и следствия выслать неблагонадежных киргизов. По 70 статье военный губернатор имеет право не утверждать выбранных народом управителей и может назначить других по своему усмотрению. Бұл Ресей министрлер комитетінің төрағасы Сергей Виттеге жолданған ұзын сонар хаттың үзіндісі ғана. Онда 20-шы ғасыр басында Қазақ даласында болған аласапыран әлеуметтік теңсіздіктер тізбектеліп тұрып жазылған. Автор патшалық басқару жүйенің Қазақ үшін қауіпті екенін ашық айтып, уақытша ереженің 17-70 бабын жоюды теңдікті талап етеді. Мұнша мықты рухты адам кім дейсіз ғой? Ол кеудесіндегі жұдырықтай жұмыр еті тек қазақ деп соққан Петербордағы император Александр I атындағы институттың студенті 26 жастағы Мұхамеджан Тынышбаев еді. Бір 1905 жылы бостандық елестеген кезде Петроградқа әр болыстан түрлі мәселелер хақында ізденуші қазақтар көп болғанда, қазақтан пәленше, түгенше деп аты шыққан кейбіреулері арызшылардың қалтасын қағуды кәсіп қылғанда, басшылық етіп, еңбегін сатпай қызмет көрсеткен Мұхамеджан, сол жылғы петербуржылар Мұхамеджанның кім екенін, басқалардың кім екенін біліп қайтқан. Міне, Мұхамеджан Тынышбаевтың өрлігін Ахмет Байтұрсынұлының өзі осылай жоғары бағалаған. Оның инженерлігі ғана емес, саяси қайраткерлігі де ерен. Ол студент кезінен ақ отаршының озбырлығын бағамдап, ұлттың болашағы үшін алаңдады. Сондықтан үкіметке өткір хат жолдап, батыл баяндамалар жасады. Олардың қатарында «Қазақтар және азаттық қозғалысы» атты ғылыми тұрғыда зерттелген еңбегін, «Русский Түркестан» газетінде жарық көрген Ресей министрлер комитетінің төрағасына жолданған ресми хатын айтуға болады. Ал Столыпин реформасының кемшіліктерін депутаттық мінберде қаймықпай жеткізеді. Земельный вопрос у киргизов, безусловно, самый важный. При дальнейшем отбирании земель и пренебрежении к их интересам уже нельзя будет ручаться за спокойствие. Бұл 1907 жыл. Ресей мемлекеттік думасының екінші шақырылымына қазақ ұлтының атынан Тынышбаевпен бірге тағы 4 өкіл сайланған болатын. Олар Оралдан Бақытжан Қаратаев, Сырдария облысынан Тілеулі Алдабергенов, Астрахан губерниясынан Бақтыгерей Құлманов және Семейден Темірғали Нүрекенов. Бірақ патша олардың екпінінен сескенді ме, көп ұзамай жарлық шығарып, сәуірде ғана сайланған халық қалаулыларын сол жылдың жазында таратып жібереді. Патшаға қарсы халықтың наразылығынан кейін патша аз ғана петицияларына үн қосып, халықтың мұқтажына байланысты мүмкіндіктер жасауға тырысты, бірақ 1907 жылғы 3-ші июнь жарлығымен бұл мәселе аяғасты болды. Мұхамеджан Тынышбаев 2-ші мемлекеттік думаға, думаның қабылданғаны белгілі, сол думада әр халық, Ресей империясының түкпір-түкпірінен жиналған халықтар өз мәселесін ашуға мүмкіндік берілді. Бірақ енді қайтадан реакциялық кезең болғанын білеміз. Мұхамеджан Тынышбаев 2-ші мемлекеттік думаға депутат болып, сол кезде ол 27 жасында қазақтың экономикалық, саяси, рухани мәселелерін көтеруге атсалысады. Депутаттықтан босап Петербургтан оралған Мұхамеджан ақпан төңкерісіне дейін теміржол инженері мамандығы бойынша жұмыс істейді. Осы 10 жылда елмен етене араласып, халықтың тұрмыс тіршілігін зерттеп, мақалалар жазып отырады. Әсіресе жастардың ұлттық санасын селтеткізер ой пайымдарын Қазақ газетінде «Қазақ инженері» атты бүркеншек атпен жариялайды. Әр санында үкімет саясатын ашық түсіндірсе, Барлыбек Сырттанов, Садуақас Шалымбек туралы жазбалары ғылыми еңбек деп бағаланып жүр. Мне удалось выпустить вместе с сыном две книги. Ұлым екеміз әкемнің еңбектерін жинақтап, екі кітабын шығардық. Ол сол кезде-ақ шежіре тарихты зерттеудің ең басты көзі екенін түсінген екен. Тарих туралы жазған ғылыми еңбектері әлі де талдануы керек деп ойлаймын.
белгілі деңгейді зерттелді. Бірақ бұл жеткілікті емес. Ол кісі ғылымға үлкен үлес қосқан адам. Әсіресе техника саласындағы еңбектерінің орны бөлік. Ең өкініштісі, ол қудаланған кезде жазбалары қолды болды. Оның көбі әлі табылған жоқ. Сәті түсіп, қол жазбалар мен зерттеу еңбектері табылып жатса, үлкен ғылыми тақырыптарға арқау боларына сенем. Тарих туралы бір көп шығармалар бар ғой бүгісінің. Қазақ-қырғыз хандар шежіресі 17-18 ғасырлардағы мынау қазақ-қырғыздардың шежіресі, одан кейін осы Жетісу өңіріндегі қалалар туралы да еңбектері бар. Көксу қирандылары дейді. Қойлық қаласы да туралы жазғандары бар. Ақтабан, Шұбырынды, Алқагөл, Сұлама. Осы тарихи еңбектердің көбісін осы 20-шы жылдардың ішінде жазған, яғни жаңағы мұғалым, ұстаз қызмет атқарды деді қой, сол кездерде жазып қалдырған болатын. Тынышбаевтың саяси қайраткерлігі 1916-17 жылдар айқындала түседі. Ол Әлихан Бөкейхан, Мұстафа Шоғаймен бірлесе, уақытша үкіметтің комитетін құрады. Қызылдар мен ақтардың қырғыны кесірінен күйреген шаруашылықтарды оңалтуға, сонымен қатар шекара ауып, босып кеткен халықты қайтадан елге қайтарудың қамына кіріседі. Уақытша үкіметтің мүшесі болды. Сол қызметін пайдаланып, шәуеше құлжа жақтарға мына босып кеткен қазақтардың көбірек қоныстанған жерлеріне барды да, жаңағы босқан қазақтарды қайтадан мына елге қайтару жолында көп жұмыстар атқарды. Енді Жетісу губерниясынан ақша сұрайды жаңағы сол қайтару жолында. Бірақ Жетісу губерниясынан аса бір көмек болмағаннан кейін жаңағы Петербургқа өзі барып, сол жақтан көп ақша бөлгізіп алып келді. Яғни сол кездің ақшасымен 10,000 сомнан артық ақша бөлгізген екен. Енді осы ақшаны жаңағы әрбір тиынына дейін өзі қадағалап отырды. Сондай-ақ көшкен халықты бөліп-бөліп әкелді жаңағы қырылып кетуден аман сақтап қалу үшін. Сөйтіп орналастырып, үлкен жұмыстар жасады. Осындай игі істерімен есімі жұрттың аузына ілінген қайраткер дәл осы жылы Түркістан өлкесіндегі 4-ші съезде автономиялы елдің үкіметіне төраға болып сайланды. Бірақ ол бұл қызметте бір айға толар-толмас уақыт қана отырады. 1918 жылдан бастап Мұстафа Шоқай тағайындалады. Ал ақпан айында большевиктер Түркістан автономиясын құлатады. Түркістан автономиясы аз ғана өмір сүрді. Неге ол жеңіліске ұшырады? Сол кездегі оның жеңіліске ұшырау себебі сол кездегі түркі халықтарының басындағы қоғамдық саяси бостандықтың болмауы, халықтың саяси тұрғыдан білімінің таяздығы, халықтың түркі халықтарының бірігуінің ол кездегі мынау саяси тарихи білімнің жоқтығы қоғамдағы. Міне осының барлығы аз санды қазақ түркі халықтарының зиялылары бірігіп қайткенде де біз автономиялық ең бірінші үкімет құрайық, халқымызды тәрбиелейік, көзін ашайық, мәдени ағарту жолымен содан кейін барып түркі халықтарының бірлігі үшін күресейік деген мақсат болған. Ең басты фактор ретінде айттым, саяси тарихи білімнің қоғамдағы тарихи сананың, саяси сананың әлсіздігінен жеңіліске ұшырады. Бірақ Мұстафа Шоқай Түркістан үшін күресті ұзақ жыл жалғастырғаны белгілі. Совет билігі мұндай қадамдарды өзіне төнген қауіп деп санады. Сондықтан алаш туын көтеріп, өз алдымызға ел боламыз деп армандап, сол жолда тер төккендерді түгел жазалауға көшті. Осы саясаттың салқыны Тынышбаевты да айналып өтпеді. 1937 жылы дәл осы Түркістан автономиясының төрағасы болғандығы үшін тұтқындалады. Қоқан автономиясы ұлттық үкіметінің жетекшілігіне кіруім мынадай жағдайларда болды. 1917 жылдың қараша айында мен Алматыдан Қоқандағы отбасыма келдім. Дәл осы кезде Қоқанда бүкіл түркістандық төтенше съез өтіп жатқан. Мұстафа Шоқайдың бастамасымен мен съезге шақырылып, оның соңғы 2 күніне қатыстым. Бұл съезде орталық совет үкіметінен тәуелсіз автономды Қоқан үкіметін құру туралы шешім қабылданып, құрамы сайланды. Үкіметтің құрамына мен де сайландым. Съез біткен соң үкімет отырысында мен Қоқан автономиясы үкіметінің премьер төрағасы болып сайландым. Бұл қызметте бар болғаны 20 күн, яғни 1917 жылғы желтоқсанның соңына дейін ғана болды. 1930 жылы тұтқындалған кезімде де Қоқан автономиясына қатысыма байланысты осы мағынадағы куәлік бергенімді белгілеп қоюларыңызды өтінем. Бұл
Бұл ату жазасына кесілген Мұхамеджан Тынышбаевтың өзбек кісірі НКВД тергеушісіне берген соңғы түсініктемесі. Қоқан үкіметіне қатысты бар шындықты ашып жазыпты. Бірақ олар бұған илансын ба? Тынышбаевты қалай тергегендерін мына бір суреттен байқауға болады. Әлеуметтік желіде жарияланған ақпаратқа сүйенсек, бұл 38-ші жылы Ташкент түрмесінде түсірілген соңғы сурет екен. Небары 59 жастағы қазақ қайраткерін қызыл жендеттер қалай қинаса да, оның жанарындағы отты өшіре алмағанын, қазақ рухын сындыра алмағанын байқауға болады. Большевиктердің салған бұғалығы қалай буындырса да, ұлттың азаттығы үшін арпалысқан қазақтан шыққан тұңғыш инженер 1937-38 жылғы үлкен террордың құрбаны болды. На ғылымда, на ресей ғалымдар енді бұл кезеңді на большой террор дейді, үлкен террор кезеңі 1935-39 жылдар. Дәл осы кезеңде ол бізге де қатысы бар, тікелей 37-38-де осы мынау жаңағы қазақ зиялылары, алаш зиялыларын жаңағы мынау бірінші екінші сот процесінде жаңағы біраз зиялыларды жаңағы аман қалған, оларды жаңағы жер аударылды, 5 жылдан 10 жылға дейін жаңағы жер аударылды. Ал одан кейін олар біразы қайтып келе бастады. Ал қайтып келгенде 37-ші жылы 38-ші жылы олар қайта тұтқындап, оларды енді аман қалдырған жоқ, олардың басым бөлігін ату жазасына кесті. Оның ішінде Бөкейханов та кетті, оның ішінде Ахмет Байтұрсынов та кетті, оның ішінде Мағжан Жұмабаев та кетті, оның ішінде жаңағы Хайреддин Болғанбаев дейді, басқа да біздің алаштылар осы репрессияның жаңағы құрбаны болып кетті. Тынышбаевтың үкімет кәріне шырары анық еді, өйткені ол саналы ғұмырын қазақтың хақысын қорғауға арнады. Алашорда тарағаннан кейін Тынышбаев өз халқына адал қызмет етті. Ол әуелі 1921-1922 жылдары Түркістан өлкелік жер-су министрлігінде су шаруашылығының бастығы болып істеді. Ал 1923 жылы Шымкент қалалық су шаруашылығын басқарды. Түркістан каналының жобасын жасауға қатысты. 1925 жылы Қызылорда қаласының көркейту жүйесінің бастығы қызметін атқарды. Бірақ отаршыға қарсы ойлары үшін оны бәрібір жендеттер жетелеп әкетті. Тәуелсіздігінен жоғалған халықтың ең басты құндылығы не? Ол руханиятқа бет бұру, өзінің ділі арқылы, өзінің рухани құндылықтары арқылы, тарихы арқылы сол халықтың көзін ашу, ояту. Міне соны ол кезде түсінген. Бүгінгі күнмен байланысын мен байланыстырып айтып тұрмын. Сөйтіп алаш деген атты қойып, қазақ халқының, түркі халықтарының тарихи жадындағы алаш деген атты дәл солай сол контекстте қойып, алаш қозғалысы, алаш автономиялық үкіметін құрамыз деп екі үлкен білеміз, екі үлкен алаш партиясының жиналысы болғаны, сол съезде Мұхамеджан Тынышбаев алаш орданың төрағасының қатарындағы 25 мүшенің, үкіметтің құрамындағы 25 мүшенің бірі болды. Мұхамеджан Тынышбаевтың сол кезде мойындалғандығы, оның ерен қабілеттілігі, білімділігі тек қана қоғамдық саяси күресте құр айқайдың, даңғазалықтың керек жоқ. Ең бірінші саяси теориялық білім керек екен, сол кезде біздің қазақ зиялылары бастап берген. Патшалық Түркістан мен Сібірді шойын жол арқылы байланыстыруды сонау 1898 жылдан бастап жоспарлаған еді. Бірақ азаматтық соғыстан кейін ғана кірісті. Алғашында теміржол торабын жүргізуге қатысты жүздеген сызба ұсынылғаны белгілі. Кейіннен оның бәрі тиімсіз деп табылып, Мұхамеджан Тынышбаевтың шоқпар нұсқасы қабылданады. Нәтижесінде 26 миллион сом үнемделген. Сонымен қатар Қазақстанның 6 облысын өзара байланыстыруға мүмкіндік туады. Әуел баста бұл жобаны да қолдамағандар болды. Алып құрылысты 5 жылдың ішінде салып біту мүмкін еместігін айтқан. Бірақ жобаланған уақыттан 540 күн ерте аяқталып, соңғы сынасын Тұрар Рысқұлов қағады. Осылайша 1931 жылдың 1-ші қаңтарында Түркістан-Сібір темір жолы ресми түрде пайдалануға берілгені белгілі. Өздеріңіз білесіздер, бұл темір жол деген үлкен локомотив. Мұхамеджан Тынышбаев ел игілігі үшін осы темір жол торабын пішпек арқылы емес, Қазақстанның өз шекарасы арқылы өтіп, халық игілігі үшін осы темір жол торабын қысқартқан болатын. Мұхамеджан Тынышбаев осы Түрксіб темір жолын саларда оның қай өңірлерден өтетін туралы, қай жерлермен өтетін туралы
барлығын бастан аяқ өзі жобалап шыққан екен. Осы Түрксіб темір жолының арқасында жаңағы ол кезеңде бір өте бір қиын кезеңдер болды. Жаңағы ашаршылықтан кейінгі жылдар халқының тұрмысы да өте нашар болатын. Осы темір жолдың арқасында халқымыздың біраз бөлігі де жаңағы өзінің нәпақасын тауып осы темір жолдан ашаршылықтан аман алып қалды деуге де толық негіз бар. Енді осы темір жолдың арқасында көптеген жақсылықтар болды негізі Қазақстанда. Жаңағы өнеркәсіптің дамуына, ауыл шаруашылықтың дамуына көптеген септіктері болды. Осы Алматы облысында соның арқасында жаңағы өнеркәсіп жақсы дамыды. Яғни халқының тұрмысына бір өте жақсы игі септігін тигізді бұл темір жол. Совет үкіметіндегі көлік жүйесінің дамуына зор үлес қосқанына қарамастан, Тынышбаев қуғыннан құтылмады. 1930 жылы ОГПУ тұтқындап, Алматыдағы абақтыда 2 жыл отырады. Кейін алашордашылармен бірге Воронежге жер аударылған. Оның инженер мамандығы бұл жерде де кәдеге жарады. Мәскеу Донбас темір жолын салуға атсалысты. 5 жылдан кейін жазадан босайды, бірақ оның елге қайтуына тағы да рұқсат етілмейді. Қызылдардың қуғын сүргіні мұнымен бітпейтінін білген ол, әйел баласын Уфадағы нағашыларына жіберіп, өзі Ташкентке қайтып оралады. Там мы прожили почти 5 лет. 5 жыл Воронежде тұрдық. Бізді Алматыға кіргізбеді. Әкем мені қуғын сүргін көрмесінде бойласа керек. Түрмеден хат жазып, мен өмірге аман есен келсем, нағаш атамның тегін беруін өтініпті. Бүгінге аман есен жетуіміздің құпиясы осы болса керек. Бірде анам бір парақ хатты оқып, қатты қайғырды. Оның сол кездегі түрі әлі күнге дейін көз алдымнан кетер емес. Ол кезде мен небәрі 6 жаста болатынмын. Есейген соң сол хатта әкемнің ату жазасына кесілгені туралы хабар келгенін білді. Дело по обвинению Тынышбаева Мухамеджана 1879 года рождения до ареста работавшего председателем Совета министров Коканского автономного правительства пересмотрено судебной коллегией по уголовным делам Верховного суда Казахской ССР 28 февраля 1958 года. Постановление бывшей тройки при ПП ОГПУ в Казахстане 20 апреля 1932 года в отношении Тынышбаева Мухамеджана отменено и дело производства прекращено за отсутствием состава преступления. Бұл алаш арысының ақталғандығы туралы анықтама. 1959-1970 жылдары Қазақ ССР жоғарғы соты мен Түркістан әскери прокуратурасы Тынышбаевтың үстінен қозғалған екі қылмыстық істі де толық жапты. Әттең, бірақ тым кешеді. Ұлтқа қызмет етудің үлгісін көрсетіп, соңғы дем үзілгенше қазақтың азаттығы үшін аянбаған Мұхамеджан Тынышбаев қызыл қан сорғалаған саясаттың диірменіне түсіп кетті. Үкіметтің нені көздеп отырғаны түсінікті. Қазақтарды дербес ұлт ретінде жою және бүкіл өлкені орыстандыру. Біз оған жол бермеуіміз керек. Мұхамеджан Тынышбаев.